Саламатсыздар ма? 11-ші дәрісіміздің тақырыбы қолданбалы бағдарламаларда SQL тілін қолдану. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтарымыз бағдарламалық SQL тілі, статикалық және динамикалық SQL. Мәліметтер қорымен негізгі жұмыс қолданбалы бағдарламаларды қолданып жүргізіледі. Олардың ішінен мәліметтер қорына сұраныстар да жүреді. Бұл жағдайда жұмыстың интерактивті режимі қолданыла алмайды. SQL сұранысының мәтіні қолданбалы бағдарламаға қосылуы керек, немесе қолданбалы бағдарлама жұмысының үрдісінде құрылуы қажет. Бағдарламалық SQL бағдарламалаудың бір тілінде жазылған, қолданбалы бағдарламалардың ішінде SQL сұраныстарды салуға арналған. Сонымен бірге мұнда мынадай сұрақтар туындайды. Бірінші, алгоритмдік тілдің компиляторлары қолданбалы бағдарламалар мәтініне SQL операторлар тізбегін шығару мүмкіндігіне ие болу қажет. Екінші, компилятор жоғары деңгейдегі бағдарламалау мүмкіндіктерін, яғни айнымалы, әртүрлі операторлар, тармақталу, цикл, тағы басқа операторларды және SQL-дің мүмкіндіктерін біріктіруі қажет. SQL мүмкіндіктері бұл табиғиға жақын тілдерде жасалған сұраныс. Жұмыстың интерактивті режимінде SQL сұраныстарының орындалу алгоритмін қарастырайық. SQL сұранысты жүзеге асыру жұмысы кезінде қолданушының сұранысты орындау нәтижелерін күтуге тура келетінін көру қиын емес. Яғни біз қандай да бір SQL сұранысын жасаған кезде оның нәтижесін күтеміз. Егер біршама уақыттан кейін қолданушыға сол сұранысты қайтадан орындауға тура келсе, мәліметтер қорын басқару жүйесі сол әрекеттерді қайта жасайды. Яғни бұл жерде бізде механизмнің кемшіліктерін көріп отырмыз. Біріншіден, бірдей сұраныстар үшін әр кез осы сатылар қайтадан орындалып отырады. Екіншіден, мәліметтер қорын басқару жүйелері озық интерактивті сұраныстарды өңдей алмайды. Мұндай мәселелердің шешімі сұраныстарды өңдеу бойынша әрекеттердің бөлігін бір рет орындау, нәтижелерді сақтау, содан кейін қанша рет қажет болса, сонша рет орындау қажет екендігі анық. Бұл идея бағдарламалық SQL-дің негізгі идеяларының бірі болып табылады. Яғни осындай проблемаларды шешу мәселесіне байланысты бағдарламалық SQL идеялары пайда болды. Осылайша біз бағдарламалық SQL мынадай мүмкіндіктер береді деп айта аламыз. Біріншіден, жоғарғы деңгейдегі бағдарламалау тіліндегі бағдарламалау мәтінінде интерактивті SQL операторларын қолдануға. Екінші, интерактивті SQL операторларымен қатар SQL-ді толықтыратын және оның мүмкіндіктерін кеңейтетін арнайы жаңа құрастырылымдарды қолдану. Үшінші, сұраныста параметрлерді беру үшін бағдарламада жарияланған айнымалыларды сұраныс мәтінінде қолдану. Төртінші, сұраныс нәтижелерін бағдарламаға қайтару үшін интерактивті SQL-ы жоқ арнайы құрастырылымдарды қолдану. Бесінші, бағдарлама мен мәліметтер қорын басқару жүйелерінде келісілген жұмыстардың соңын қамтамасыз ете отырып, бағдарламамен бірігіп сұраныстардың компиляциясын жүзеге асыру. Алтыншы, бағдарламаны орындау сатысында жұмсалатын уақытты үнемдей отырып, сұраныстарды талдау және оңтайландыру бойынша әрекеттерді алдын ала орындау, яғни компиляция сатысында орындау. Қазіргі уақытта қолданбалы бағдарламаларға SQL тіліндегі сұраныстарды тұрғызу үшін үш нұсқаны қолданамыз. Мұның біріншісі статикалық SQL, екіншісі динамикалық SQL, үшіншісі қосымшаларды бағдарламалаудың әртүрлі интерфейстеріне негізделген әдіс. API деп қысқаша айтуымызға болады. Статикалық SQL жоғарғы бағдарламалау деңгейіндегі бағдарламалау тілінде бағдарлама мәтінінің ішіне SQL операторларын қосуға арналған.
Статикалық SQL-дің негізгі ерекшелігі оның атауымен анықталады. Яғни өзі аты айтып тұрғандай статикалық деп, ішіне салынған сұраныстар қолданбалы бағдарламаны жазу сатысында нақты анықталу қажет. Себебі сұраныстардың нақты мәтіні қолданбалы бағдарламаның ішіне қойылады. Статикалық сұраныстардың құрылымы бағдарламамен жұмыс істеу кезінде өзгермейді. Келесі кестеде статикалық SQL-дің негізгі командалар тізбегі көрсетілген. Мысалға бірінші Access SQL өзінен кейінгі нұсқау үшіне салынған SQL нұсқау болып табылатынын көрсететін спецификатор. Одан кейін нүктелі үтір белгісі C тілінде ішіне салынған SQL нұсқауының аяқталғандығының белгісі. Declare Table кейін ішіне салынған SQL нұсқауларында қолданылатын кестені жариялайды. Одан кейінгі SQL Code, SQL State, JET Diagnostics бұлар қателерді өңдеуге арналған командалар. Сонымен қатар, одан кейінгі көрсетілген командалар тобы қателерді өңдеуді жеңілдетуге арналған бірге қолданылатын нұсқаулар жиынтығы. Және соңғы қатарда көрсетілген командалар тобы SQL сұраныстарында қолданылатын айнымалылар жарияланатын аймақтарды анықтауға арналған командалар болып табылады. Келесі команда INTO Select операторында сұраныстың орындалу нәтижесін орналастыру қажет айнымалыларды көрсету үшін қолданылады. Declare Cursor Minzer, яғни бірден көп жолдардан тұратын сұраныс нәтижелерін өңдеуге арналған арнайы құрал. Минзермен жұмыс жасау файлдармен жұмыс жасауға ұқсас. Берілген нұсқау минзерді құру үшін және оны нақты сұраныспен байланыстыру үшін қызмет етеді. Одан кейінгі команда Open, яғни бұл мәліметтер қорын минзерді ашады. Сұранысты орындауға түрткі болатын негізгі команда болып табылады. Сұраныс нәтижесінің бірінші жолының алдына курсорды орнатады. Одан кейін Fetch командасы ағымдағы жол көрсеткішін келесі жолға ауыстыратын команда. Close меңзерді және мәліметтер қорын жабады, сұраныс нәтижелеріне рұқсатты аяқтайды. Жалпы кез келген команда болсын, оператор болсын, оның жағымды жақтарымен қатар өзіне тән бірқатар кемшіліктері болады. Сол сияқты бағдарламалық SQL статикалық түрлерінің де біршама шектеулері бар. Мысалы, іріктеу жүргізілетін кесте атауын параметр ретінде беруге болмайды. Сонымен қатар бағандарды да параметр ретінде бере алмаймыз. Осыған байланысты, ішіне салынған SQL статикалық нұсқасын қолдану кезінде бағдарламаны жазу сатысында қолданбалы бағдарламада орындауға қажетті сұраныс құрамын нақты білуіміз қажет. Көптеген жағдайларда бұл шектеулер маңызды болып табылады. Оны жою үшін бағдарламалық SQL-дің жаңа түрі динамикалық SQL енгізілді. Динамикалық SQL де отырғанымыз бағдарлама мәлімдемелерінің автоматты түрде жасалуын және орындалуын жеңілдететін жетілдірілген сұраныс түрі. Динамикалық SQL бағдарлама іске қосылған кезде енгізілетін таңбалар жолдар түрінде сақталады. Яғни динамикалық SQL ол бағдарламаның орындалу барысында құрылады, алдын ала дайындалып қоймайды. Статикалық SQL-ден айырмашылығы ол бастапқы бағдарламаға енгізілмеген. Динамикалық SQL-дің да өзіне тән кемшіліктері бар. Оларға тоқталатын болсақ, біріншіден оқылуы қиын, екіншіден күтпеген енгізулерден күтпеген нәтижелер болуы мүмкін, және компиляциядан өткенімен орындалу кезінде қателер тудыруы мүмкін. Жалпы бүгінгі дәріс бойынша берілген ақпараттар осы. Қосымша мәліметтерді көрсетілген әдебиеттерден қарасаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет.